Орал қаласындағы әскери бөлімде ашық есік күні ұйымдастырылды. Отан қорғаушылар күніне орай өткізілген шарада әскери қызметкерлердің бір күндік жұмысы мен қару-жарақ техникалардың көрмесі келушілердің назарына ұсынылды. Әскерилердің мерекесі қарсаңында өткізілген ашық есік күніне облыс әкімі Ғали Есқалиев арнайы қатысып, үздік деп танылған қызметкерлерді алғыс хаттармен марапаттады. Бұл атыс қаруларына шыққан үн жаудың үрейін ұшырып, әскери қызметкерлердің отан қорғаудағы сенімділігін арттырады. Биыл Қазақстан қарулы күштерінің құрылғанына 30 жыл толады. Әрине, осы жылдар аралығында әскеріміз шыңдалып, тәжірибесі артты. Отан қорғаушылар күні мерекесіне орай Оралдағы 25-17 әскери бөлімшесінде ашық есік күн шарасы ұйымдастырылды. Әскери бөлімшенің жеке құрамы мен сардарлары қолда бар қуаттылығын паш етіп, қару-жарақ түрлеріне көрме ұйымдастырды. Отан қорғаушылар күні мерекесіне арналған шараға облыс әкімі Ғали Есқалиев қатысып, төл мерекемен құттықтады. Армия біздің егеменді мемлекетіміздің берік қалқаны. Оны нық ұстап тұру тек қасиетті борыш қана емес, зор мәртебе. Сіздердің қызметтеріңіз ел тәуелсіздігінің, Қазақстанның әр шаңырағының тыныштығы мен алаңсыздығының кепілі. Мен әскери қызметшілерді, ардагерлерді және барша батыс қазақстандықтарды отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Ашық есік күні шарасында қалтқысыз қызмет көрсетіп, өзге әріптестеріне үлгі болған бір топ әскерилер түрлі марапаттарға ие болды. Солардың бірі Жангелді Құрманғазиев. Ол Қазақстан Республикасы Ұлттық Ұлан әскери институтының 2020 жылғы түлегі. Бас қолбасшының пәрменімен Орал қаласына жолданған жас сардар 2 жылдан бері сарбаздарды отан сүйгіштік рухта тәрбиелеуде мүлтіксіз қызмет етіп жүр. Ең біріншіден отан және жанұя. Менің ойымша ең біріншіден отанды қорғау ол жанұядан басталады. Бала кезімізден жанұяда ата-аналардың берген тәрбиесі ол біздің отанымыздың отан қорғаушыларының бір кішкентай болсын бір үлесі деп есептеймін. Дәстүрге енгізілген ашық есік күні шарасының мақсаты жас ұрпақты ел жандылыққа жетелеп, әскери өмірмен жақынырақ таныстыру. Осы себепте шараға мектеп шәкірттері мен колледж студенттері қатыстырылды. Біздің атам отан қорғаушылар ретінде армияда болған, бұрынғы соғыста оның арқатасы да болған. Өзіме қатты ұнады вступление, өткені өте жоғары санатта өтті. Жас өспірімдер мен колледж студенттері әскери көрмені тамашалап қана қоймай, ату қаруларын қолдарына ұстап көрді. Әскери қызметкерлер алдында алған әсерлерімен бөлісті. Ұлықпан Елеу, Рүстем Ишшанов, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.